Каналға қош келдіңіздер. Бүгін біз распаковка жасайын деп жатырмыз. Біздің видеомызды соңына дейін қарап, біздің қандай затымыз ұнайды, соны комментарийға жазып отырыңыздар. Бізге лайк басып, комментарий жазып, тіркеліңіздер. Біз қазір ғана алып келдік затымызды. Мінекей, әлі ашқан жоқпыз. Бізде қанша зат екен? Біз мама екеуміз кезек кезек ашайық. Аха, Бірінші біреу. Мен ашамын. Сосын екеу, мама екеу, мынау сізге, мынау үшеу, сосын мынау, мынау үшеу, мынау сізге, Төртеу, мынау маған. бесеу, Мынау мынау отырыпсың ортасында. Алтау. Мен сол қыз. Алтау. Жетеу, Маған міне сегіз. Мынау екі ғой енді. Бізде сегіз зат шықты. Қазір ашатын боламыз. Бірінші Каусар бастайды. Соны ашасың ба? Ойбай, қайшыңды абайлашы. Әке ашып қояйын ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Затты қырқып жіберме. Мен кесіп берейін да, сен ашасың. Жоқ. Өзім аша аламын. Бізде бұл қандай зат екен? Ойбай, мынау не ол? Мынау бір. Мынау не бұл? Мына біліп тұрған сияқты мен ше. О, бізде чехол келді. Кімге? Бұл менің бір подругама осындай чехол заказ берген болатын. Не бар екен? Мінекей. Күшті, міне, розаның суреті бар. Қараңдар. Әдемі, күшті. Қараңыздар, қазір мен бір нәрсе істеймін. Алло? Ал енді екінші зат, мен мына затты ашқым келіп тұр. Кішкентай, кішкентай нас. Мә. Кішкентайдан бастаймыз. Мынаны ма? Иә. Бұл бізде, мінекей, мынандай. Бұл да тоже менің подругам заказ берген болатын. Бұны білмеймін. Мынау Не екенін де не білмеймін бар? даже. Ашылмайды еще. Ашыла ма? Ашылады. Жоқ, ашылмайды. Короче, бұл тоже подругам заказ ғой. Келесі, Каусар, қайсысын ашасың? Соны ашқым келіп жатыр ма? Мына қайсы? Қайсы өзінің қолынан дәу, Каусардың. Вау, бұл бізде джинсы, шорты. Айтпақшы, мынау кімдікі? Бұл бір подругам қыздарына заказ берген болатын. Мынандай ремені бар. Мынау кімдікі сонда? Ол сол, иә, екі қызына заказ берген ғой. Мінекей, мынандай шорты. Қандай әдемі ма? Саған осындай киім заказ беріп алдырайын ба? Иә. А, әдемі ба? Ұнады ма? Мінекей, мынандай ремені бар еще. Күшті, әдемі екен. Маған ұнап қалды. Саған ұнап қалды ма? Саған заказ берейін ба? Мынау қайда? 150. Тоғыз. Мына 150, 140. Саған үлкен размерлер ғой бұл. Үлкен. Енді А, кішкентай размері. Енді келесі мама ашады. Мен мынаны ашқым келді. Бағанадан бері осыны ашқым келіп отыр, сен маған аштырмай жатсың ғой осыны. Кішкентайдан бастап бастаймыз ғой. Мен әлі кішкентай. Не бұл? Мынау Аяқ мамаға. киім бұл Каусарға. Мынау Мінекей. ше? Мынау Ал мынау ма? Абдумаликке бұл. Бұны мен негізі Бағдатқа заказ берген, бірақ мына үлкен екен. Абдумалик киетін болады. Мынаны Мынаны Каусар киетін болады. Мен киіп көрейін ба? Абдумаликке мен тағы да еще заказ бергем, басқа аяқ киім. Абдумаликте енді екі аяқ киім болатын болды. Екі, біреуі апельсинысын қалған, иә. Киіп көрейін ба? Бұны білесіздер ме, біз 400 теңгеге Мама, маған киіп көрейін ба? мынаны алдық, и мынаны бізге подаркаға берді. 400 Ой, теңгеге. сиятты. Сияды ма? Күшті ма? Иә. 400 теңгеге, ойлаңыздаршы, мына екі аяқ киім бізде бұлар 2000 теңгеден сатып жатыр. Күшті, иә? Иә. Күшті, ұнады маған, ойымдағыдай болды. Так, енді келесі Кәусар қызым ашатын болады. Ойбай. Достар, комментарийға жазып отырыңыздар, біздің алған заттарымыз ұнап жатыр ма, қай заттар ұнап жатыр. И әрине, лайк басыңыздар бізге. Тіркелмегендер болса, Бұл тіркеліп не кетіңіздер. Ашсай, ашсай, көрейік те. Бұл бізде двойка. Кімдікі? Шорты и футболка. Бұл Кәусарға. Ойбай. Ау. Мінекей, мынандай шорты Футболка. И мынандай футболка. Міне. Ай, айтпақшы, мынау сият маған. Бұны мен 800 теңге или 1000 теңге сондайға алдым осы двойканы. Енді келесі мама ашатын болады. Мынаны ашамын. Так, бұл бізде Абдумаликке аяқ киім. Тағы аяқ киім, тағы аяқ киім, не бол? Бағана мен негізі Бағдатқа берген ғой, ол үлкен болып келді ғой. Сосын мен мынандай бердім. Яқ, екі заказ аяқ киім киесің. Ей, жоқ, жаңа сарыны Бағдатқа берген, Бағдатқа үлкен болып. Сосын Абдумалик кие салсын деп жатырмын. И мінекей мына Бұл Абдумалик. Кішкентай ғой. Кішкентай емес, міне, үлкен, әдемі. Ойбай. Жаңағының иісі онша жоқ еді, мынаның иісі бар екен. Қаны. Кел. Фу, сасып. Енді келесі мама ашатын болады. Мен ба, не? Жаңа мен аштым ау, Абдумалик. Екі, екіден А, ғой. екі екіден ба? Мынаны ашайын ба? И мынаны ашайын ба? Жоқ, мам. Мынаны ашайын ба? Я, конечно. Ой, аша баста. Ту ту ту. Вау! Вау, мына кімдікі? Бұл менің блендерім. Қандай Осы блендері? Көптен күткен едім. Бұған фрукты салып, коктейль істеуге болады, смузи істеуге болады. Сендерге істеп беретін боламын. Осымен әдемілеп тұрып. Е, Мединаға анандай сабыз Көп бер. күттім ғой мен. Мама, Мединаға сабызын қойсайшы, я, сосын анандай каша болып кетеді. Давай. Каша істеуге болады. Мінекей, мына жерде неше түрлері бар екен, міне. Оны көріп көріп істесең де болады. Аха. Мынандай зарядчигі бар екен. Одан кейін, мінекей, мына қараңыздаршы, міне, сынбас үшін осындай қатты неге орап берген ғой. Ай, Күшті. Последний Кәусар ашады. Бұл примерно аяқ киімнің коробкасы. Аяқ киім коробкасы. Бірақ қайсы аяқ киім екенін білмейміз. Примерно мынандай осындай коробкамен шыққан ба, не? Аяқ киім коробкамен ғой. Саған емес, маған. Вау, мен аяқ киім келді. Менің аяқ киімім ше. Саған алып қойсana шлепка. Сен аяқ киім енді келеді онда. Әлі келмеген ғой. Мен ойлаймын. Вау, мынаны қараңыздаршы. Не деген әдемі аяқ киім. Мама, Мынау. мама, мама, мынау онда мен аяқ киім болады. Қайтып осы аяқ киім болды. Мінекей, күшті, мынаны қараңыздаршы, тігісі Әлі барлығы, иіс сала міне. 37 размер. Былай түріне қараса үлкен сияқты көрінеді, бірақ іші деге кішкентай. Просто ана сырты үлкен болғаннан кейін сөйтіп көрінеді. Салам. Күшті ма? Иә. Қатты ұнады маған мына аяқ Иә, киім. Маған да ұнап тұр. Қашан заказ береді маған? Саған беріп қоймай, енді келіп қалады ғой сенің заказ. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Лайк Лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар.